Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері және студиямыздың қонақтары. Орталық коммуникациялар қызметінің баспасөз орталығына қош келдіңіздер. Қазақстанның оңтүстік аймақтарында егістік науқанын қалай өтіп жатқанын сіздерге Түркістан облысының алқаптарынан тікелей көрсеткен болатынбыз. Ал бүгінгі жиын көктемгі егіс жұмыстарының солтүстік аймақтарында басталуына арналып отыр. Уважаемые коллеги, сегодняшняя конференция посвящена началу весенне-полевых работ в северных регионах Казахстана. И об этом подробнее расскажет генеральный директор научно-производственного центра зернового хозяйства имени Бараева Кенже Абдуллаев. Кенже Қожахметұлы, қош келдіңіз, сөз кезегі өзіңізде. Саламатсыздар ма? Енді Қазақстан солтүстік облыстарында ең жауапты кезең басталды. Биылғы жыл, өткен жылған салыстырғанда бір қатар алда. Бұл енді ең басты шешім, бұл ылғал туралы. Енді ылғал өткен жылға қарағанда егер өткен жылы 40 пен 70-тің арасында болса, қазір 70 пен 100-тің арасында 1 метрде 70 пен 100 метр миллиметрде ылғал тұр. Енді бұл ылғалды ең бастысы осы ауыл шаруашылық фермерлеріне, ауыл шаруашылық айтатынымыз осы ылғалды басты жоғалтып алмау. Енді бұның ішінде 15% бен 30% осы уақытында өңдемей уақытында ылғалды жаппағаннан айырылып қалып жатыр. Енді осы біздің орталықтың өзінде істеліп жатқан жұмыстардың барлығы осыған байланысты рекомендацияларды беріп, қолдау жан жаққа жіберіп жатырмыз. Ал енді биылдың ішінде біздің істеп жатқан мынау нақтылық технология дейміз ғой, сол нақтылық технологияның барлығын облыс-облысқа, аудан-ауданға кішкене ғана рекомендация есебінде жіберіп жатырмыз. Биыл енді өздеріңіз білесіздер, енді диверсификация деп жатырмыз, тек қана монокультура деп жатырмыз. Сол биылдың өзінде үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Ал егер соны нақтылы, егер әр операцияның өзі, егіннің өзі 4-5 операциядан тұрады, жаңағыдай ылғалды жабу, оның ортасындағы зиянкес шөппен күресу, оны дайындау, тұқымды дайындау, ол әр операцияның өзі примерно 2-1 центнер мен 2 центнердің ішінде өнімді қосады. Сол себептен бұл жерде айтқымыз келеді, барлық айтылып жатқан операцияны уақытында дер кезінде жүргізу. Енді біздің тәжірибенің арқасында және біздің өзіміздің орталықтың зерттеуінің арқасында өткен жылдан қарағанда биыл енді ылғалымыздың өзі осы октябрь айында өткен жылы 46 миллиметр ылғал түсіріп, қыстың алдына кету ылғал өте жоғары болды. Ал бірақ қыстың ішінде сол январь мен декабрь, январь айында ана қардың аз жауына байланысты ылғал аз болып тұр. Бірақ қазіргі таңда осы ылғал біздің өнім, үлкен өнім алуға жетеді деп отырмыз. Сол себептен мына барлық ауыл шаруашылығындағы істеп жатқан майталмандардың бәрін айтатынымыз, бұл жерде жақсы тұқыммен жақсы технология шешеді. Өздеріңіз білесіздер, технологияны уақытында жүріп отыру керек. Егер біздің Қазақстандағы егетін алқабында примерно 15 мен 15 май мен 25 майдың арасында бәрі дақылды егіндерді дайындап бітуіміз керек. Егер солтүстік Қазақстанның ішінде айтатын болсақ, анау бидайға 15 май мен 30 май, авиос пен ешменімізге 25 мен 31 майда, чечевицаны 18-24 майда, рапсты 17-23 майда, анау күнбағысты, нутты 10-14 майда егіп бітуіміз керек. Осыған барлық күшімізді салып, уақытында егіп, уақытында барлық істі қимылды жасауымыз керек деп отырмыз. Ал енді биылғы таңда біз айта кететін болсақ, нақтылық технологияны қолданғанның арқасында өткен жылда көрсеттік, биылда көрсетіп жатырмыз, өнімді екі есеге өсіруге болатын. Оның анау дифференциалын деп жатырмыз, соның
тыңайтқышты беру, дифференцированно жаңадай арым шөппен күресудің арқасында анау өнімділікті де арттырып, бір жағы екінші азайту. Бұның ең бастысы шығымды азайту. Соның арқасында шығымды азайтып, өнімділік өйту. Ал енді билғы барлық ауыл шаруашылықтарының возможности бар деп ойлаймын мен енді. Бұны жақсылап өткізуге. Ну, дорогие, скажем, крестьяне, наша подготовка к весенним поливым работам занимается, это большое ждет страда, поэтому на это, скажем, обращать надо большое внимание, потому что по сравнению с прошлым годом влага в почве достаточно. В метровом слое примерно она достигает около от 70-100 миллиметров осадков на метровом слое. Прошлый год это, скажем, осадок был очень, скажем, сложный период был от 50 до 70. Поэтому уже на 20 миллиметров больше осадков по сравнению с прошлым годом. Поэтому каждая операция необходимо выполнять вовремя, чтобы получить хороший урожай. Здесь и на качество влияет, скажем, зерна, и на продуктивность. Поэтому соблюдение всех технологий, которые, скажем, рекомендуются наш институт рекомендует вообще полевые работы начинать с 15 мая до 30 мая. А наши крестьяне, сами знаете, сеют до 5, скажем, июня. Поэтому это вовремя сделана операция. Каждая операция это дает, скажем, прибавка от 1-2 центнера. Потому что и здесь и удобрения необходимо внести, промежуточная обработка, закрытие влаги. И все операции, скажем, соблюдаться должны вовремя. Поэтому всем, я думаю, департаментам сельхозяйства, район, областным, поэтому все вопросы надо, скажем, работать по рекомендованным срокам, которые рекомендует наш научно-производственный центр зернового хозяйства имени Бараева. Вот такие, скажем, короткие. И необходимо, я думаю, скажем, использовать, я говорю, точность земледелия. В прошлом году на полигоне точность земледелия 3000 гектаров земли. Мы, скажем, заклали опыт и показали, что действительно повышение урожайности можно достичь 2 раза. Это дифференцированное внесение удобрений, дифференцированное внесение, скажем, пестицидов, гербицидов и дифференцированное внесение семян. Поэтому здесь тоже большая, скажем, роль точности земледелия необходима. Это уменьшает затраты, повышает урожайности. Если мы, скажем, в 2017 году наш центр где-то получал 10 центнеров с 1 гектара. Прошлый год с использованием научных достижений и элементов точности земледелия получили 25,6 центнеров. 2,5 раза превысили урожайность. Поэтому мы сами, скажем, на этих 3000 гектарах показали, скажем, эффективность элементов точности земледелия. Поэтому многие вопросы необходимо изучать. Если, скажем, те крестьянские хозяйства, которые есть, у нас двери открыты. Самое главное, в любое время можете обращаться на наш научно-производственный центр. Здесь самый главный вопрос и семян, это протравка семян, и имеет большую роль, потому что протравленный семян сейчас в нашем центре фитосанитарное состояние, можете сообщаться с нашим центром и проверить свои семена, потому что от 80 до 90% все семян, которые, скажем, сеются на полях, они, скажем, болеют или грибковыми, или заболеваниями. Поэтому надо знать, когда, скажем, любой протравитель использовать, проверять или, скажем, использовать, должны знать, какую, скажем, протравитель надо обрабатывать. Поэтому это тоже большой вопрос. Тогда и семян будет, скажем, посеете, скажем, семенами, которые, скажем, не болеют этим грибковым заболеванием. Поэтому семена необходимо обязательно проверять. Второй, скажем, момент, это самое главное, закрытие влаги. Вот, скажем, сейчас мы говорим, что радуемся, действительно, год этот, скажем, удачный по сравнению с другим годом, и нормально, скажем, осадки есть, влага есть,
но мы можем до 30% потерять только не в свое время используем технологии. Поэтому и закрытие влаги, и промежуточная обработка, надо, скажем, делается, должна она вовремя и с удобрением. Здесь большое влияние тоже, мы говорим последние 5-10 лет, что мы теряем качество зерна. Конечно, оно, качество зерна теряться будет, если, скажем, не использовать фосфорное удобрение. Необходимо все почвы, которые мы проверяли, в основном не хватает фосфорного удобрения. Поэтому мы рекомендуем, наш институт рекомендует, необходимо внести удобрение, чтобы повысить качество зерна. Клейковина, мы говорим, качество зерна, это все зависит от один день весны, кормит, год кормит. Поэтому, и, скажем, должна быть и качественные семена, и продуктивные должны быть. И поэтому минеральное удобрение играет большую роль. Необходимо также, скажем, тоже многие, скажем, крестьяне занимаются монокультурами. Ежегодно в одну, не оставляя, скажем, паровые поля, сеют монокультуры. Поэтому, скажем, мы предлагаем, скажем, все обороты, которые диверсифицировать надо, скажем, пассивные площадя. Хотя бы, скажем, плодосменные все обороты использовать, потому что она и накапливает, скажем, удобрения. Второй роль – это повышает, скажем, продуктивность наших культур. Спасибо за внимание. Кенже Кожахметова, Сизгеде Кубрахмет, Курметтар Тестер Срахтарм из Болса, Койлар Сгабалат. Пожалуйста, мы переходим к вопросам. Слава Сатарма. Ербол Мэндбек, Казахстан Утхарнаса. Кенже Кожахметова, Сизгердин Вендерсы Кылыми Орталықта біз болдық. Атқарылып атқан жұмыстардың бір сыпырасын көзімізден көрдік. Жалпы, Сизгердин Вендерсы Кылыми Орталық еліміздегі ең ірі осы бағытта жұмыс істейтін мекемелердің бірі, және соңғы заманауи технологияны игеріп атқан ғылыми орталық. Сізге қоятын сұрағымыз мынандай. Біріншісі ол жаңағы нақты егіншілік жобасы. Ол өзінің тиімділігін көрсетті ме? Жалпы өміршең деп айта аласыз ба? Екіншісі селекциялық жұмыстар жөнінде қандай шаруалар атқарылып жатыр? Осы жөнінде айтып берсеңіз. Енді нақтылық технология бойынша біз өткен жылы бұл енді президенттің жолдауында цифрлік технология дегеннен басталып кеткен жұмыс. Өткен жылы біз енді кішкентай алқапты емес, бұрын 20 гектар, 30 гектар жерде болса, әр шаруашылықтың жері орта есеппен 1000 гектар мен 2000 гектардың аумағында. Соған байланысты нақтылық технологияға біз үлкен алқапқа 3000 гектар жерге анау тәжірибе қойдық. Сол тәжірибеде өкімет бізді қолдап, қаржы бөліп, соның арқасында барлық мынау шетелде істеліп жатқан жағдайы бар, трансфер технологиясы бар, сол 3000 гектарда қолдандық. Соның арқасында бұл жерде ең бұл жерде бастысы мынау ацифровка дейміз ғой, жаңа ацифровка полей, бәрін ацифровка жасадық. 5 гектар, әр 5 гектардан ана агрохимиялық обследованиесін жасадық. Соның арқасында бұл жерде біз баяғыда мынау агрохимическа обследованиенің арқасында, егер біз 15-20% өзіміздің беретін тыңайтқышымызды кішкене аз беретін болдық, шығым азайтты. Бұл енді технология. Екінші, мынау жаздың күнге метеостанцияны орнатып, аурудың, өздеріңіз білесіздер, бір жерден ауыр шықса, бұл енді барлық жаңа 3000 гектарға бірден жайылып кетеді. Соның ішінде сол метеостанцияның арқасында жаңағыдай бор ржавчина дейміз, сары желтый ржавчина дейміз, сол аурулардың алдын алу мәселесінде кішкене егіннің сақтап, жаңағыдай бол шыққан кезде 5 гектар мен 20 гектардың ішінде шыға бастап, бар жерге жұға бастайды. Соның ішінде біз кішкене соның арқасында өнімділікті арттық. Енді оның ішінде баяғыда біз бұл анау дифференцированный опрыскивание дейміз. Біз егер 1 гектарда баяғыда бүркіп шашу кезінде бүкіл анау жерге бүркіп шашатын едік, қазір енді ондай бүркіп шашу жоқ. Тек қана арамшөп бар жерге шашып, арам жерге бар шашпаймыз. Ал енді мынау кеше ғана прибалттармен біз сол жерге жігіттермен сөйлесіп отқанда, олар мына тыңайтқышқа, мысалы біздің орталықтың өзі примерно 100-120 миллион теңге жылда жұмсайды.
Соның арқасында біз осыны екі есеге азайттық. Ал енді мен ойлаймын, екі есеге азайтып отырмыз. Мына прибалтықтар, еуропалықтар бұны 70%-ға дейін бізден аз деп еді. Шығым аз шығады. Соған қарағанда бұл енді өте дұрыс технология, бұны қолдану керек. Бұның енді біздің орталықта басқа ауыл шаруашылығындағы өнімде істеп жатқан жігіттерге біз әдейі жасап жатырмыз. Өкіметтің арқасында бұған қаржы бөлініп, барлық крестьяндар келіп көруіне болады. Біз өткен жылда өткіздік, көрсеткіздік, биыл да көрсетіп жатырмыз. Соларды шақырып, сол жерде ана мың естігені бір күн жақсы дейді ғой. Ол енді шетелге барып келуге оның қаржысы жоқ. Барып келуге үлкен қаржы болады. Сол себептен біз өзіміздің ана 3000 гектар алқапта соны көрсетіп жатырмыз. Ал енді ана сіздің бірінші сұрағыңызға, екінші сұраққа бұл енді ана селекциялық тараптан енді айта кететін болсақ, Қазақстандағы барлық институттардың саны бір 20-ға жетіп қалады. Сол бүкіл сол 20-ға жетіп қалған институттардың шығарған сорттарының барлығы 6 миллион гектар алқапта алады. Сол 6 миллион гектар алқаптың ішінде біздің жалғыз ғана орталық 4-8 миллион гектар біздің сорттармен егіліп жатыр. Ал енді бұның өзінде үлкен көрсеткіш. Біз енді өткен жылдан салыстырғанда кішкене өкіметтен кішкене қаржы сұрап, бұның анау үлкен аумағын үлкейту жайында біз енді үлкен бағытымыз, бағдарымыз, біздің мақсатымыз 6 миллион гектарға, 7 миллион гектарға дейін осыны алып, мына жердегі Ресейдің сорттарымен кішкене ығыстыру біздігі. Көп рахмет. Тағы сұрақ бар ма? Мадина Жатқанбаева, «Человек и закон». Бірінші сұрақ, егістікте жерді өңдеу кезінде осы өңірлердің егіншілері қандай қиыншылықтарға тап болады? Тап болған жағдайда ол қиыншылықтарға дайынсыздар ма? Екінші сұрақ, сіздер айтып кеткенде 1,5 миллион гектар жерді іске енгізуге көздеп отырсыздар. Осы жерді егістіктерді жинауға 2 комбайн жеткілікті ма? Сіздер нешеде 2 комбайн бар деп жазып қойыпсыздар? Көп рахмет. Рахмет. Енді анау егіншілікте тапшылық болатынды, бұл енді мен айтам, барлық біздің Қазақстандағы ауыл шаруашылығы қиындыққа тапшы болатын бұл жерде анау тыңайтқыш. Тыңайтқыштың егер біздің Қазақстандағы анау көрсеткіштеріміз өте төменде болып тұр. Тыңайтқышпен мынау Қазақстандағы солтүстік Қазақстанда үш облыс қой енді бәрі 5-5 болғанда 15 миллион гектар жерден алқапта бұлар ендіреді. Соған ең мына өкіметтің тарапынан көмек тыңайтқыш жөнінен. Тыңайтқыш жөнінен қазір субсидияға 50% беріп жатыр көмегін. Егер осы тыңайтқыштар болатын болса, бұның сапасы да өзіңіз білесіз, соңғы 5 жылда біздің анау мынау дүниежүзінің рынокында тапшылық качествоның жөнінен, сапа жөнінен ол сапаны көтеру үшін тыңайтқыш керек болып тұр. Біздің енді ойлаймыз, осы біздің ауыл шаруашылығындағы облыстың басшылары да көріп отыр ғой енді. Бұл жерде сол тыңайтқышпен мына ауыл шаруашылығындағы өнімділерге көмектессе көп дұрыс болар еді. Мысалы екінші жағдай, бұл жерде барлық нәрден бұл енді айтамыз ғой, тұқым шаруа тұқымнан деп, бұл енді не сепсең соны аласың. Бұл жерде енді біз айтып отырмыз, бір 30%-ға дейін крестьяндардың өздері үшінші, төртінші репродукциям сонымен себіп жүреді да өнімді төмен алады. Сол енді мынау облыстың басшыларына, ауыл шаруашылығына алтын сырға осыны егер дұрыс тұқыммен ексе, ол өнімділігін Қазақстанда кішкене үлкен алуға болатын еді. Соған кішкене көңіл бөлсе дұрыс болар еді. Ал енді біздің орталықта 2 комбайн деп жатырмыз. Бір комбайн қазір класс жондерді алып жатырмыз. Ол бір комбайн анау өнімділігі 2000 гектарға бір комбайн ору керек. Ал бізде ондай үлкен комбайнның жақсы биылда өкіметтің арқасында 1 миллиард 48 миллионға техника алдық. Биылдың өзінде дүние жүзіндегі қандай жаңалық болса, соны өзіміздің орталыққа ендіріп, оны кішкене барлық ана ауыл шаруашылық өндірушілерге тарқатып көрсету. Екі комбайн жетіп тұр бізде, 5 комбайн емес, бізде 6 комбайн бар, соның ішінде 2-і жаңа комбайн болып тұр бізде. Рахмет. Келесі сұрақ. Динара Доспан, менің сұрағым, биылғы жылы осы цифрландырудың аясында
сіздердің институттарыңыздың қарамағындағы қанша егіс алқаптар цифрланды, толықтай цифрланды ма? Және екінші сұрағым, бұйылға егіншілікке қандай болжамдар айтар едіңіз? Былтырғыдай егін бітік шығады деп айтуға бола ма? Енді енді біздің өзіміздің ауыл шаруашылығы министрлігінің көп жұмыс жасады бұл жөнінен. Енді соның арқасында бүкіл Қазақстанда алқаптың басым көпшілігі цифрландырылды, ацифровка жасалды, барлық үлкен полилардың барлығы. Енді ал біздің өзіміздің орталық келетін болсақ, біз уже толығымен ацифровкасын өтіп, агрохимический обследование өтіп жасап қойдық. Енді біздің цифрландыруға қосатын үлесіміз, бұл жерде өзіміздің жасалған үлкен дүниежүзіне алып келген барлық технологияның бәрін трансфер жасаған технологияны сол кімде товар өндірушілер көрсетіп, оның арқасында оның кішкене өнімділігін білікті арттырып, соларға енгізу. Енді ол жағынан біз енді көктемгі егіс кезінде де анау жаздың кезінде де үлкен дала күнін өткіземіз, ол дала күнінде бәрін көрсетіп баяндап отырамыз. Ал егер биылғы болжам болатын болса, осындай тор осы жылдың ылғалы, бұл енді мен сіздерге айтайын, бұл енді жақсы 79 жыл осындай ылғалы болған, 1979 жылғы же 1986 жыл осындай ылғалы болған. Ал енді сол ылғал болған кезде анау жаздың күнгі енді шешуші, егер осы ылғалмен жаздың күнгі ылғал мынау орта көп жылдық бізде не бар, данныйымыз бар, сол данныйдан егер асатын болса, 76-шы, 79-шы, 86-шы жылдан болатын болса, анау сол жылдары үйін мен үйілдің анау жауған жаңбыры кішкене көптеу болған кезде бүкіл Қазақстанның ішінде орта есеппен 20-23 сантиметрге дейін алуға болады. Ал егер осындай ылғалмен 1970-шы, 83-шы жыл, 2000-шы жылда осындай ылғалмен келгенбіз. Бірақ анау орта шашы бір көп жылдық орталықпен салыстырған кезде ол анау сол деңгейде болған кезде біз 14-17 центр алғанбыз. Сол себептен біз ойлаймыз, енді анау биыл енді сол үйілдің шешуші, үйілдің 15-нен 15 жылға дейін шешуші ылғал бізде көп жылдық бірдей болатын болса, онда Қазақстанға дұрыс болар еді, ол 14-17 20-ға дейін кейбір алқаптарда алуға болады деп отырмыз. Ал енді 1960 жылы, 80 жылы, 1980, 90 жылы жылы осында алғалымен келген, бірақ сол анау үйін айында айтпадым, үйін мен үйіл айындағы ылғалдың өте төмен болуына байланысты ол 10 центнерден өнім алып отыр. Сол себептен біз ойлаймыз, сол ылғалды барынша сақтап, сол үйінің 10-на дейін жеткізіп, үйілде ылғал болатын болса, жақсы өнім алуға болады деген болжамдамыз. Көп рахмет. Келесі сұрақ. Диана Абдулаева, информбюро. У меня такой вопрос. Когда посевная планируется начаться в северных регионах Казахстана, на какой площади будет сеяться пшеница и какой урожай ожидаете получить с гектара? В этом году посевная кампания, вообще, скажем, рекомендуемый срок для северных регионов Казахстана с 15-го, начинаемый до 30-го мая. Ну, поэтому рекомендуемый срок, надо сеяться на каждого района, для каждого региона у нас рекомендованная дата есть, ну, скажем, для простой пример, если мы где сеемся на наших, скажем, по Шортандинский район, это пшеница сеется с 23-го, рекомендованный срок до 26 мая рекомендован. Поэтому сроки каждого региона играют большую роль. Это семена и, скажем, сроки посева. Поэтому если рекомендованный срок не сеет или, скажем, рано или поздно, если она рано сеется, сорняков, скажем, это много будет,
если вовремя сеять, если за сроком поздно, тогда мы теряем урожайность. Поэтому мы рекомендуем сеяться те рекомендованные сроки. Это рекомендованный срок, который мы даем, это многолетняя обработка этого данного. Потому что за 3 года эти рекомендации не выходят, это 10-летней давности, многолетние данные. Поэтому мы сеем, просим крестьян, чтобы сеяться рекомендованные сроки, чтобы не терять продуктивность наших зерновых культур. Но в северных регионах, около 3 областях, сеяться будет больше 10 миллионов гектар земли, пшеница сеяться будет. Поэтому в этих сроках мы, скажем, выступаем, ездим, чтобы ни одну операцию не пропустить. Операция – это посевная кампания, начинается закрытие влаги. Вот закрытие влаги, я в предыдущем говорил, можно потерять от 15 до 10% влаги. Поэтому каждая операция уже влияет на продуктивность этих культур. Ну, прогноз, я и говорил, вот этот год наш, который очень, скажем, год, когда я перед этим говорил, что нам помогло октябрьские, скажем, осадки прошлого года, когда, скажем, 2 запаса выпало, и мы, скажем, вошли к зиму 60-90 миллиметров. За зиму накопилось хорошие осадки. Осадки сейчас по северным фонам 90-100 миллиметров осадка в метровом слое, а паровые по паровым 110-130 миллиметров накопилось влаги. Это очень хорошая влага. Это похоже на, если, скажем, самый хороший год будем брать, это 1979 и 1986 год. Осадки тоже такие были осадки, как в этот год. Так, и здесь решающим фактором влияет будет это период вегетации. Период вегетации – это 15 июня и до 15 июля – это решающие осадки. Вот тогда было выше среди многолетние осадки, и Казахстан, скажем, было хороший урожай, это от 20 до 20 центнеров можно получить. Вот если такой год, похоже, был средний многолетний уровень июньские осадки, если средний многолетний, если будет в этом году, это год, 3 года у нас вот такой был. Это 70-й год, оказывается, был вот такой осадок, который сейчас у нас накопилась почвенная влага в 70-м году, и 1983, 2007 года были тоже похожие на накопление осадков. И средние многолетние осадки были на уровне среднемноголетних данных. Тогда было от 14-17 центнеров урожая получал Казахстан. А есть и годы, когда, скажем, было влага накопилась мощная, вот как в этот год, это 63-й, 80-й, 93-й год. Вот такой осадок был. Но период вегетации был засушливый год. Ну, засушливый год, июньские вот эти осадки решили многие, скажем, повлияли на продуктивность, и они, скажем, получили урожай 10 центнеров. Поэтому влага хорошая, но, скажем, смотреть на влагу надеяться не надо. Это многие вопросы решает технологическая операция. Вот, скажем, если хоть за прошлые годы необходимо все влагосберегающие, скажем, операции надо соблюдать. Вот тогда будет, скажем, хороший урожай. Спасибо. Еще один вопрос, пожалуйста. Да, Дильхан Ремесов, вы сказали, что в 3 областях будет сеяться пшено. Не могли бы вы, пожалуйста, назвать эти области? Первый вопрос. И второй вопрос. Какими будут цены на дизельное топливо в нынешнем сезоне, если можно предположить? И третий вопрос. Здесь написано, что создается орошаемый полигон на площади 189 гектаров. Не могли бы вы, пожалуйста, более подробно рассказать, в какой это области, что будет там конкретно, то есть посеяно и тому подобное? И потом по минеральному удобрению и фосфорному мы можем сказать, что сегодня северный регион полностью обеспечен вот этими удобрениями и этими качественными семенами, о которых вы говорили. Спасибо. Спасибо. Да. Ну, основной жительницей является у нас Косанай, скажем, и северный Казахстан по пшенице. И Акмольская область, около, скажем, более 3 миллиона гектаров в каждой области будет сеяться пшеница, культура. Это, я говорю, что для здесь, скажем, в этот год соблюдение технологий особую роль играет. Благо есть, чтобы не потерять влаги, скажем, от 15-30%. Необходимо заниматься точной технологией. Вот
по Арашаим полигон. В этом году впервые, скажем, у нас создается Арашаим полигон, тоже будет закладываться. Это с американцами, это трансфер технологий тоже будет. Это с американской компанией Войленд с нами заключил договор. Это будут сеяться те культуры, которые, скажем, будут, мы покажем все диверсификации культур, которые, скажем, необходимо по орошению. Это будет и кукуруза, здесь будет сеяться, соя сеяться будет, пшеница и культура, которая еще, скажем, сеяться будет рапс. И в этом мы хотим показать, что действительно, скажем, семенной материал, влияние семенного материала, влияние, скажем, элементов точной земледелия, как покажет орошение. Это впервые, скажем, в нашем практике будет проходить на стенах нашего центра. Теперь фосфорное удобрение. Действительно, постоянно мы выступаем, пишем. Точное фосфорное удобрение влияет на качество. Я повторюсь. Последние 5 лет все нарекания на качество зерна. Конечно, качество зерна, скажем, низкое будет, покупательная способность низкая будет. Импорт все, скажем, нам экспорт тоже постоянно вопрос задают, что качество упало казахстанского хлеба, она падать будет, потому что недостаточно фосфорных удобрений в почве, фосфора в почве мало. Поэтому в многих областях мы рекомендацию даем, сами вносим и рекомендацию даем. Но, скажем, работа к этому, скажем, Министерство сельхозяйства обращает большое внимание. Для фосфорного удобрения дают субсидии тем крестьянским хозяйствам, которые вносят в своих поля. Поэтому, я думаю, скажем, поддержка государства есть. Здесь должен интерес тоже проявить те крестьянские хозяйства, которые, скажем, сидят на бедных почвах. Вот, скажем, вот такой. А удобрение, скажем, вот кроме удобрения, мы говорим, вот в прошлом году ставили опыт Корнеевки, Атамикан Агро, у него находится 275 тысяч гектаров земли, и в больших площадях мы поставили опыт и получили урожай от 40 до 25, и показали влияние удобрений, влияние семян и влияние технологии. Они сами на полях посмотрели, они получают примерно, как в прошлом году президент уже отмечал, они получают 25 центнеров урожая, среднего урожая получили. Ну, 25-26 центнеров. У них возможность получения до 40 центнеров. Это влияние удобрений, влияние технологий. Поэтому, кроме, скажем, дальше, если пойти по их технологии, можно... Действительно, оказывается, много влияния на их почвах мы посмотрели. Микроэлементы, вот молибден, цинк тоже большую роль играет. Если ты хочешь получить выше 40 центнеров, уже необходимо использовать почву, не хватает тоже микроэлементов. Кенже Кожахметұлы, сізге көп рахмет. Алаңызға келіп, осындай ақпаратпен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті әріптестер, берсенді қатысқандарыңыз үшін сіздерге де алғысымызды білдіреміз. Осымен баспасөз мәслихатымызды аяқтауға рұқсат етіңіздер. Келесі кездескен шаман сау болыңыздар.